Рэпер в октагоне, судья национальной категории Рустем Байжомартов. Выше своего оппонента Берик Имамбаев на целых 6 сантиметров. Будет ли это решающим фактором, узнаем уже совсем скоро. Первый раунд стартует прямо сейчас. Я был жек-бежек, где рекорд Харамов Грек. Я не алдмен, и Киуде Брунсон, где Зингс, кижит Курми Сиде. Жек-бежек, где Руэте Тарц, да. Кахоров. Имамбаев, как бы не виден сок сал бы верли. Кури, лахавата Кибишекен. Атлы затына сай деушмед бұл кезде. Ушу, азан-газан, даудамай. Қалай ударамыз? Комментарий өз пікірлерін жаза отырыңызды. Қыстау алған болмайды. Кахаров. Не удается у мастера спорта по волейбольной борьбе все-таки оформить тейкдаун. Есть перевод в партер. Ну, здесь это полдела. Былай мойнын ұстаптым шаруа тындыралмайды. Иманбаев жіберу керек. Не, я торға тіреліп үлгерді. Байлап жатып алмақшы ой бар, қателеспесем. Егер дұрыс түсінсек. Берік Иманбаевтың жоспары осы болу керек. Тамаша мойнында алды қара. Қалай көшіп кетті. Ашылса гильотинай. Кахоров. Ай, аяқ тайналып өтті. Аяқ пен ұстап қалам ба бұл жерде. Мұхаммед Ризвон сәл асығыстық танытқан сияқты. Қазір жақсы мүмкіншілік. Берік Иманбаев позицияға ие болуы мүмкін. Мойынды жіберуге болмайтын өзі де түсініп отыр. Қазір бір аударуға болады бастан ұстап. Күрестің бір басты маңызды қағидаларының бірі бұл. Басты қай жаққа тартсаң адамның денесі де сол жаққа жүреді. Сондықтан простые истины от Исатаевича. Записывайте. Если среди зрителей есть те, кто не знает, как повалить человека. Или как обойти, пройти гард. И теперь уже пытается гильотину взять Имамбаев. Берик. Ой, гараз ронгард пойдет. Это разве это не кипиш, а? Ну, пока уже это начало кипиша. Так обычно кипиши начинаются, да? Кого-то бросает со второго этажа. Мне так домой дал, да? Узбр Кахоровтың жұдырықтасу мәнерінде бір жоспар байқалмайды да? Не, почему? Осы бір аяға сүйі беретін сияқты барлығы, а? Есть же план, вот, план взять гильотину. Сәл болсаңыз қалды қазір. Сложно, конечно, поддерживаться планы, когда у тебя прозвище кипиш. Болтануло здесь. Аяқты басу керек. Жоқ, бұл жерде. Таза мойнынан ұстап қылқындыру керек. Қолтықтың астынан кеткен қолды көріп отырсыздар. Бұл жерде енді мойынға қысым жасау қиын болады. Әрине, бұл гильотинаның түрі әлдеқайда орындалу жағынан қиын. Кәдімгідей бір қара күшті қажет етеді. Қалай ғана секіріп маунтқа отырып алған, а? Ой-ой-ой! Көрдіңіз бе, міне. Басты қадағаласа осылай болады, бірақ соңына дейін жасай алмады. Бұл жерде Кахоров. 90 секунд до окончания первого раунда. Позиция наверное. Не шаруа тындырады. Мойынды қалай алды. Қолтықтың астынан ба? Берік Иманбаев. Нужно, кажется, спиной к сетке. Нет, отпустил захват. Здесь Берик. Тағы да көтеріп алмақшы. Тамаша. Позицияны жақсарта алмады. Ой, Керим. Отличная позиция для добивания от Кахорова. И главное здесь не прекращать свою атаку. Да, да, Ханнер и Фисты пошли. Вход у Кахорова. Атылды бірден. 40 секунд уақыты бар қазір. Әлі осы позицияны сақтап қалу керек. Кахоров. Тағы да ұрсық. 30 секунд остается. Рефри мұқият. Жалғастыра бергір. Уақыт бар әлі. Уақыт бар. Мерзінен бұрын аяқтауға болады. Тамаша қысым көрсетуді тоқтатпауға жет.
айналып өтеді ме? Қарсыласын қорғанс. Дені салды. Тамаша, қолмен кетті соққылар тағы. Жоқ. Здесь вряд ли удастся уже. Осталось последние секунды первого раунда. Удастся досрочить своего оппонента. Ох, жетпейтін түрі бар. Посмотри звону. И раунд подошел к концу тем временем. Шақтасатын уақыт болады. Жекпе-жек аяқталған жоқ. Шаруан соңына дейін жеткізу керек. Бірақ бұл раундты Кахоров Мухаммад Ризвонға беруге болатын шығар. Сәл басымдылық дәл осы жігіттің қолында болды. Көтер оны, көтер. Жеткінің өзін жапсырса, жеткін ұста бәл. Қашып білесің, қашып, қашып, көтер, қашып, дыңдың ұр, қашып білер, қыдыңдың ұр. Жерде жатпай дейсам, жер. Сізде түсті ақпын тұр көтсей. Аңыз, айтып қой, нормал түрмейді. Сізде бер, оян, оян. Ол көші, ұтлат уақыты кемеді, ұтлат уақыты кетсі. Қан, оян, сізде жер. Ха? Аяғы сенгер, ел қан. Я біздің сөзіміз толықтай ақталып отыр. Бірінші раундтың қарсаңда айтқан болатынбыз. Бұл жігіттердің көрсеткіштеріне қарамаңыздар. Біреуі 0-3, біреуі 0-1, соған қарамастан өте тәжірибелі жігіттер. Қолдан біраз дүние келетін алғашқы раундта байқадыңыздар. Бұл жартылай жеңіл салмақ, яғни 66 келіге дейінгі салмақ дәрежесі. Головкик бірден алған күн. Бір қарсыласын сүзіп кетпекші болып. Баспен алған тұлғаны қызық екен. Мухаммад Ризвонов. Сонда да болмайды, қарашы, ашық ұрыс. Нокдаун. Мойында алды, мына жерден қазір қылқындыруға болады, қара. Ақырын-ақырын қысып алып жатыр, бірақ Иманбаев та сезіп қалды дер кезде. Пошел вперед, Берег. Наткнулся, к сожалению, на тейкдаун и сбил атаку своего оппонента Кахоров. Yeah. Сделал все правильно, на самом деле. Не стал играть в игру своего оппонента. Как маунтал, ой, қателік, а? Тәукел етті, бірақ тәукел ақталмады. Ашасын асына түсіп қалды. Гард болса ашық. Белсенділік қажет. Не бәрі бірақ мүйт өтті. Қаншама экшен, е? Ну да, действительно, двум спортсменам необходима победа. Никто, ни Берег, ни Кахоров за свою карьеру еще не вкушали вкус долгожданной победы в профессионалах. Тіпті гардты айналып өту керек. Міне-міне-міне алғашқы қадамдар басталды. Иманбаев шаршады ма? Не болды? Белсенділік жоқ. Ең алдымен бұл жерде Берік Иманбаев белсенді болу керек. Не аяққа тұрудың амалын іздеу керек, не онда тым болмағанда арқада жатып бір әдіс жасаудың амалын қарастыру керек па? Шпұрыш көздегені түсінуімше қайта-қайта сол аяғын көтеріп қояды, қарсыласының иығына жақындады. Да, ну на самом деле активности мало по большому счету. Иә, бірақ Мухаммад Ризон анда-санда бір белсенділік көрсетіп көрдің бе? Рефериге де жекпе-жек барысын араласуға мүмкіншілік бермейді. Қатты бір сылбыр қимылдап жатыр дей алмаймыз, иә? Міне. Да, все-таки рефери поднимает, возвращает бойцов в стойку, все-таки. Ұзаққа созылып кетті. Ал кет, 2,5 минут. Бірден қарашы алған тұлды. Ашық ұрыстан қорықпайды екен, а? Мухаммад Ризон. Берік Иманбаев әрине қазір әр шабуыл ойланып барып жасайды. 2 минуты до окончания второго раунда. Ой-ой-ой. Көз шығып алды дейді. Пальцем ұтынул в глаз. Рефери жекпе-жек барысына араласпайынша өз еркімен тоқтатылған қажет жоқ жекпе-жекті қазір. Иманбаевтың да қателігі. Түсінеміз, иә, көзге тиіп кеткені де шығар. Бірақ рефери араласқан жоқ жекпе-жек барысына. Әдейі жасалмады деп үміттенейік. Қазір қайталап көрсететін болады сол сәтті.
Иә. Сол қолмен соққы тиген екен. Жонып өткен жоқ, тіпті байқасаң, бұл тігінен жасалынды, иә. Жайғана вперед выставил руку. Левую руку выставил вперед и... Врач сейчас осмотрит состояние Берика Мамбаева. Ну, будет жалко, конечно же, обидно, если поединок остановится вот прямо на этом этапе. Я, шынымен де қазір дәрігерлер жекпе-жекті тоқтатуда мүмкін. Так, соншалықты бір ауыр жарақат емес сияқты сырт көзге. Что произошло? Поединок будет продолжаться? Нет, самый главный вопрос. О, кажется, нет. Ой-ой-ой-ой-ой, как обидно, а, как обидно. Я. Да, я. Кетті. Бұндай сәттерде көбінесе, бұндай жағдайларда көбінесе no contest деген нәтиже тіркеліп жатады, яғни нәтижесіз қалдырылады. Представь, да, оба спортсмена такие. До сих пор не смогут, не могут себя оформить одну победу. Если действительно будет no contest, то интересный рекорд будет у Мамбаева Берика. У него будут все достижения в ММА профессиональном. И поражение, и ничья, еще и no contest будет. 1-1-1, кроме победы. Что там говорит Кахоров Мухаммед Резвон, непонятно. Нам не слышно, но мне кажется, сейчас... Не стоит вообще ничего говорить, потому что эмоции пока что слишком высоки. Можно многого наговорить. Здесь ни вина ни Кахорова, ни вина ни Берика и Мамбаева. Такое бывает. Возможно, стоило дать время больше. Тогда Курик, анонсер Мырза не дейді екен. Или все-таки техническое поражение. Присудят. В этом поединке, ввиду невозможности положения боя, бойца из красного угла победу одержал Мухаммад Резвон Кипиш Кахоров! Таджикистан Чорку! Техническое поражение. Резвон Кахоров, осылайша, алғаш рет жеңіске жетіп отыр. Эмоциясы түсінуге болатын шығар, иә? Қаншама үш қатардан үш жеңістен. Кәсіпқой спортшы ретінде жалпы алғашқы жеңісі. Первая победа в профессионалах у Мухаммада Резвона.